9 мыңнан астам адам жұмыспен қамту шараларымен қамтылмақ. Келесі жылдан бастап мал шаруашылығы мен өсімдік шаруашылығын дамытуды ынталандыру үшін жеке қосалқы шаруашылықтарға несие беру басталады. Жалпы халықтың табысын арттыру жөніндегі бағдарлама 48 түрлі шараларды қамтиды. Және 2025 жылға дейін біртіндеп іске асырылатын болады. Шенеуніктер қажетті нәтижелерге қол жеткізу тәсілдерімен бөлісті. Ірі өнеркәсіптік кәсіпорындардың айналасында шағын және орта бизнес белдеуі құрылады. Қазірдің өзінде металлургтер қаласының 27 кәсіпорны ArcelorMittal Теміртаумен жұмыс істеуде. Бұл жалпы 5000-ға жуық жергілікті тұрғындарды тұрақты жұмыспен қамтамасыз етеді. Келесі жылдан бастап Жамбыл облысының тәжірибесі бойынша жеке қосалқы шаруашылықтарды несиелендіруді бастау жоспарлануда. Бұл өсімдік шаруашылығы, мал шаруашылығы және жеке бизнестің дамуын қамтамасыз етеді, дейді шенеуніктер. Халықтың табысын арттыру бағдарламасы мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес әзірленді. Құжат мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жаңа Қазақстанды құру жөніндегі идеясына сәйкес азаматтардың әл-ауқатын арттыру, табыс тапшылығын жою, жұмыс орындарын құру міндеттерін шешу жолдарын қамтиды. Халықтың табысын 2025 жылға дейін арттыру жөніндегі кешенді жоспардың маңызды бағыттарының бірі ол шағын және орта бизнесті дамыту арқасында жаңа жұмыс орындарын құру болып табылады. Жалпы алғанда халықтың табысын арттыру жөніндегі бағдарлама 48 түрлі шараларды қамтиды. Бұл жаңа жұмыс орындарды құру есебінен кірістің өсу мүмкіндіктерін кеңейту, жұмысқа орналасуға жәрдемдесу, өндеуші өнеркәсіп кәсіпорындарының өнімділігін арттыру және кәсіпкерлікті дамыту. Осы жылдың өзінде түрлі өндірістерді жолға қою бойынша 11 жобаны іске қосу жоспарланып отыр. Бұл 2000-нан астам тұрақты жұмыс орнын қамтамасыз етеді. Жалпы облыс бойынша осы ағымдағы жылы біз 31 мыңнан астам адамды жұмыспен қамту шараларымен қамтамасыз ету жоспарлап отырмыз. Оның ішінде жастардың үлесі 10 мың. Жастарды қамтуға бірінші жұмыс орны ұрпақтар келісімшарты жобалары, сондай ақ алған мамандығы бойынша бастапқы тәжірибе алу үшін жастар тәжірибесі бағдарламалары көзделген. Біздің облыста алюминий радиаторлары, еден жабындары, жоғары сапалы әк өндірісін жолға қою жоспарда бар. Бұл өңірдегі өндіріс көлемін және шикізаттық емес экспорт көрсеткіштерін ұлғайтуға мүмкіндік береді. 2025 жылға дейінгі инвестициялық жобалар 11 мың жұмыс орнын құруды және триллион теңгеден астам инвестиция тартуды көздейді. Осындай тәсілдердің арқасында облыста геомембрананы дайындау бойынша кәсіпорын іске қосылды. Балқашта күн электр станциясы салынады. Ақтоғай ауданында катодты мыс өндіру бойынша металлургиялық зауыт іске қосылады. Сонымен қатар кадрлық әлеуетті дамыту ынталандыру үшін кәсіптік бағдарлау жұмыстары мен облыстың 7000-ға жуық тұрғынын қамту жоспарлануда. Бизнесті дамыту үшін облыс бойынша 755 грант берілмек. Жандос Бақытұлы, Николай Шевелев, 5-ші арна.